Hello, dear students. Welcome to our lesson. Hope you are okay and ready to study. Let's start our lesson. Don't forget to take your notebook and a pen or pencil to make notes. In previous lessons, we talked about culture shock in general, how to deal with it, and we also read few stories about people who experienced it. Today, we will talk about culture shock from the perspective of food. In today's lesson, we will read a text, we will learn some new words, and we will look at some grammar. First, I would like you to look at the screen. Here, you can see new words that you will meet in the text. Let's read them together. Listen and repeat after me. Tight-knit, adventurous, and flavor. Now, I would like you to write synonyms to these words. Write them down in your notebooks. Now, let's check if you were right. Number one, tight-knit. And the synonyms for these words are close, comfortable, and friendly. Word number two, adventurous. And the synonyms are confident, fearless, or brave. And the last word, flavor. And the synonyms for these words are taste or impression. If you have found all three synonyms correctly, great job. If you have two correct answers, well done. Now you have some time to write these words down in your notebooks. Now, I would like you to think, what is the connection between food and culture shock? Write down your ideas in your notebooks. While reading, check your ideas. You can also make some notes if you need to, because later we will do an exercise based on the text. Food culture shock. The sensation of a familiar flavor is enough to make your taste buds feel homesick. Most people experience a deep connection with food from their childhood or home country. Food takes us back to a different time and place. This combination is a great remedy for when you are feeling homesick. It's a big reason expats form tight-knit communities in a host country. A familiar meal can help international students relieve stress as well. It's easy to feel culture shock and homesickness in a new place. Even people with more adventurous appetites may experience culture shock when confronted with unfamiliar dishes. This also extends to other differences when eating in a new place. Food habits and customs can lead to frustration and uncomfortable situations. But eating is a big part of cultural exchange. Enjoying a meal in a foreign country is sometimes the most memorable part of an adventure. Here are some tips for surviving the symptoms of culture shock when eating a new meal abroad. When exploring a different country, adventurers are students of culture and traditions. However, not every adventure will be perfect and not every meal will fit your plate 100% of the time. Even if you do enough research and keep an open mind, foreign foods may be hard to stomach. Perhaps a location may not have the right foods for your dietary needs. It's easy to feel overwhelmed by a new culture.
When experiencing culture shock abroad, it's okay to cope through familiar foods you know and love. You will find that a local grocery store is likely to carry common ingredients and recognizable brands. A well-stocked market is often enough for when you feel hungry and homesick. While not ideal, comfort foods can also be a huge help. Some local restaurants are crafted for foreign plates. Most places also have instantly recognizable fast food chains as well. These establishments are like old friends for when you are having a hard time coping in a host culture. And remember, your loved ones are only a call or message away in this digital age. When dealing with cultural shock, have them prepare your favorite meal ahead of your return back. Now we can see that the connection between food and culture shock is very strong. If you eat unusual food, it can cause even stronger feeling of culture shock, and vice versa. If you eat familiar food, it can help you to overcome it. Now, let's do an exercise based on the text. Here you have three statements, and your task is to mark the sentences true or false. Let's read the statements together. Statement number one. Familiar food can help when feeling homesick. Statement number two. Food is a very small part of cultural exchange. Statement number three. Local grocery stores are likely to sell familiar ingredients. You can start marking the sentences. Let's check the answers. Statement number one. Familiar food can help when feeling homesick. This statement is true. Next statement. Food is a very small part of cultural exchange. This statement is false. And the last statement. Local grocery stores are likely to sell familiar ingredients. This sentence is true. If you have two or three correct answers, great. Now, I would like us to focus on grammar. Today our topic is dependent prepositions. You probably know most of them. Dependent preposition is a preposition that always follows the same structure. Here you can see the most common examples. Let's read them together. Interested in, apply for, worry about, and believe in. Now choose any two and make your own sentences with these structures. Now, let's go back to the text. Your task is to find as many examples of dependent prepositions as possible. You can start. Let's check if you have found them all. In the first part of the text, there are a few examples of dependent prepositions. Let's look. Takes back to. Next example is confronted with.
Another example is extends to, lead to, and tips for. Let's look at the second part of the text. Here we can see a few more examples of dependent prepositions. Feel overwhelmed by and dealing with. If you have found all the dependent prepositions, great! Now let's look at other structures with dependent prepositions that are not that common. The first one is congratulate someone on something. For example, I congratulate you on your promotion. Now you have some time to write your own sentence with this structure. Next one, approve of something or someone. For example, my parents never approve of my friends. Now try to make your own sentence with this structure. Here is another example of dependent preposition. Smell of something. For example, this room smells of flowers. Now you can take your time and write your own sentence with this structure. And the last one, decide on something. For example, I have already decided on my future. Now try to make your own sentence with this structure. We've had a very good lesson today. In today's lesson, we read about food culture shock, we have learned some new words, and we have looked at some grammar. Don't forget to revise it at home. This is the end of our lesson. Hope you enjoyed it. Thank you for your great work. Goodbye. Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы 20-шы ғасырдағы Қазақстан экономикасының дамуы. Балалар, бүгінгі сабағымыздың мақсаты жоспарлы экономика ұғымын пайдаланып, Ұлы Отан соғысына дейінгі Қазақстанның экономикалық даму ерекшеліктерін талдау болып табылады. Әрбір сабақ зерттеу сабақ екендігі белгілі. Ендеше бүгінгі зерттеу сұрағымыз жоспарлы экономикалық жүйенің өзге экономикалық жүйелерден ерекшелігі қандай? Балалар, бірінші кезекте жоспарлы экономикалық жүйеге себеп болған алғышарттарға тоқталып өтейік. 1921 және 1925 жылдар аралығындағы кеңестік биліктің жүргізген экономикалық саясаты қарама-қайшылықтарға толы болды. Оның негізгі дәлелі бірінші кезекте нарықтық қатынастар мен әміршіл-әкімшіл жүйе арасында үйлесімділіктің болмауы. Балалар, өткен сабақтарымызда атап өткендей, жаңа экономикалық саясаттың негізгі тетігі нарықтық қатынастарға негізделген еді. Алайда әміршіл-әкімшіл әдістерге сүйенген кеңестік билік үйлесімділікті таба алмады. Екінші негізгі алғышарттардың бірі бұл кеңестік биліктің ықпал жасаудың экономикалық емес әкімшілік тетіктеріне басымдық беріп отырды. Ал үшінші қағидалардың бірі бұл
risk kağıdalarının önerkasip salasında jetkilikti dengede orındalmağımen baylanıstı. Әрине, көкейде сауал туындайды. Не себепті нарықтық қатынастарға негізделген шаруашылық саласында үлкен бағдар ұстанған саясат кенеттен билік тарапынан қолдау таппады деген. Бұл ретте балалар ерекше атап өткіміз келетін жайт. Социалистік даму бағытын ұстанған сол кезеңдегі кеңестік билік нарықтық қатынастарға негізделген жаңа экономикалық саясатты емес, керісінше жоспарлы экономиканы дамытуға мүдделі болды. Балалар, біз өткен сабақта сіздермен жаңа экономикалық саясаттың жетістіктерін, жаңа экономикалық саясат барысындағы кеңес қоғамының табыстарына тоқталған едік. Бүгінгі сабағымызда да жоспарлы экономикалық жүйеге көшпес бұрын кеңестік билік не себепті жаңа экономикалық саясаттан бас тартты дегенге ерекше тоқталдық. Ендеше балалар, алғашқы тапсырмамыз да дәл осы бағытта болмақ. Кеңес үкіметінің жестан бас тарту себептерін маңыздылығы бойынша орналастырып жұмыс істеп көрейік. Ендеше сіздерге төменде нақты мысалдар берілген. Әлеуметтік желідегі алшақтықтың болуы, кеңестік идеологияға қайшы келуі, социалистік ұстанымға қарсы болуы, жұмыссыздықтың өсуі, шетел капиталының арта түсуі, ұжымдастыру саясатының енгізілуі, Сталиннің жеке көзқарасы, ұсақ тауар өндірушілерге қарсы күрестің күшеюі. Балалар, бұл тапсырманы сәтті орындадыңыздар деген сенімдемін. Бірақ ескере кететін жайт, әрине бұл жерде әр қайсыңыздың жеке тәуелсіз көзқарастарыңыздың болуы заңдылық. Ал бұл мәселені мен қалайша көремін. Ендеше мен өз көзқарасымды сіздерге баяндағым келеді. Меніңше дәл осы жастан бас тартудың алғышарттарының негізгі себебі жоғарыда атап өткеніміздей бірінші кезекте бұл социалистік ұстанымға деген қарсылық. Яғни жест қағидалары социалистік ұстанымға сәйкес келмейді. Одан кейінгі кеңестік идеологияға қайшы келу, үшінші кезекте шетел капиталының арта түсуі, ал кеңес қоғамын білесіздер, өнім өндіру бойынша нақты бәсекелестерге жол бергісі келмеді. Төртінші негізгі алғышарттың бірі бұл әрине әлеуметтік жіктелудегі алшақтық. Одан кейінгі негізгі басымдықты ұсақ тауар өндірушілерге қарсы күрестің күшеюіне, алтыншы басымдықты жұмыссыздықтың өсуіне, жетінші басымдықты Сталиннің жеке көзқарасына және сегізінші басымдықты ұжымдастыру саясатының енгізілуімен байланыстырып отырмын. Сабақ барысында біз әлі ұжымдастыру саясатының зардаптарына, ұжымдастыру саясатының бағыттарына толық тоқталатын боламыз. Ендеше Гауһар Тас әдісі сіздерге түсінікті болды деген сенімдемін. Балалар, енді кезекте жоспарлы экономиканың анықтамасына тоқталып өтейік. Жоспарлы экономика дегеніміз мемлекет тарапынан бақылау мен қадағалау күшейтіліп, өндірістің қай саласында болмасын мемлекеттік меншікке басымдық берілетін қатынастарды айтамыз. Енді кезекте балалар, дәл осы жоспарлы экономикалық жүйенің белгілеріне тоқталып өтейік. Жоспарлы экономиканың ең негізгі белгілерінің бірі бұл өндіріс құрал жабдықтарына деген мемлекеттік меншіктің орын алуы. Яғни бұл жерде меншіктің тек қана бір ғана формасын қарастырамыз. Бір ғана меншік, яғни мемлекеттік меншік. Одан кейін экономиканың орталықтан жоспарлануы. Бұған дейінгі сабақтарымызда атап өткендей, орталықтан қабылданған шешім міндетті түрде орындалуға тиісті. Балалар, жоспарлы экономикалық жүйенің үшінші белгісі кәсіпорынның өз жоспарының орындалуы туралы тұтынушының алдында емес, жоғары жақтағы орталық ұйымдар алдында есеп беруі. Ал төртінші белгі бұл орталық ұйымдардың тұтынушылардың қажеттілігі туралы білуді мүлдем қажет деп таппауы. Балалар, жоспарлы экономиканың дәл осы жүйелерін қарастыра отырып, кеңес билігінің не себепті жаңа экономикалық саясаттан бас тартқандығын аңғару қиын емес. Ендеше шешім қандай? Жол қандай? Қандай саяси бағыт ұстанған дұрыс? Ендеше кеңес қоғамындағы саяси экономикалық мәселелерді шешуде сол кезеңдегі большевиктер партиясы 1925 жылғы партияның 14-ші съезінде индустрияландыру саясатына көшу туралы шешім қабылдады. Большевиктер елде индустрияландыруды өте жоғарғы қарқынмен жүргізді. Оның нақты дәлелі балалар. Мына бір мәліметтерге назар аударайық. Одақ көлемінде мұнай өндіру 1926-1940 жылдары 3 есе көбейсе, Қазақстанда ол 5,9 есеге өсті. Көмір өндіру одақ бойынша 5,7 есе артса, Қазақстанда ол 77,4 есеге ұлғайды. Және тағы бір ерекше атап өтетін жағдай,
1939 жылы Шымкент қорғасын зауыты одақ бойынша қорытылған қорғасынның 73,9% берді. Ал Балқаштағы мыс қорыту зауыты республикада қорытылған барлық мыстың 51% берді. Сұмдық көрсеткіштер, ә, балалар? Яғни Қазақстан экономикасында айтарлықтай өзгерістер бар. Әрине, бұл саясатты қарастыра отырып, индустрияландырудан жағымсыз салдардың басым болатындығы анық. Бірақ жағымды тұс қандай? Соның ішінде ерекше атап өткім келетін жайт, Ұлы Отан соғысындағы біздің негізгі табыстарымыз да Қазақ жерінде салынған өнеркәсіп орындарымен байланысты. Біз бұл ретте тек қана Шымкент қорғасын зауытымен, не болмаса Балқаш мыс қорыту зауытымен шектелмейміз. Ембідегі мұнай кәсіпшілігінің салынуы, одан кейінгі Кендалтайдағы полиметал кәсіпорындардың салынуы, тек қана Балқашта емес, сонымен қатар Жезқазғанның өзінде де кен металлургия комбинатының болуы біздің экономикамыздағы табыстардың қаншалықты жоғары деңгейде болғандығын айғақтайды. Бірақ біз әр нәрседен салдар іздей білуіміз қажет ақ. Иә, расымен де Ұлы Отан соғысында кеңес қоғамы айтарлықтай табыстарға жетті. Ал бірақ біздің өлкедегі жағдай қандай еді? Балалар, алайда Қазақстан тек қана арзан шикізатты тасымалдайтын аймаққа ғана айналды. Яғни сол кезеңдегі орталық билік жалпы қазақ өлкесінің дайын өнім шығаруына мүдделі болмады. Тіпті ол жайтты аңғару қиында емес, балалар. Сол кезеңдегі өлкелік партия ұйымын басқарып отырған Филипп Исаевич Голощекин қазақ жеріндегі кен қорту ісін одан әрі дамытуға және еліміздегі шикізатты тасымалдау үшін теміржол желісін салу қажет деген бағыт ұстанды. Ендеше бұл бағыттағы шешім қандай еді? Әрине, өздеріңізге кеңінен таныс Түркістан-Сібір теміржолының құрылысы 1927 жылы басталды. Негізінен Түркістіптің құрылысы 5 жылға жоспарланған еді. Алайда даңғаза ұрандарға сүйенген кеңестік билік ол теміржолдың құрылысын 3 жылда аяқтадық деп масаттанды. Ия, расымен де 3 жылда аяқтады, тіптен 1931 жылдың қаңтар айында Түркісіп теміржолы тұрақты пайдалануға берілді. Бір ғана Түркісіптің құрылысында 100 мыңдай адам еңбек етті. Ия, байқасаңыздар, сұмдық статистикалық көрсеткіш. Ия, балалар, жоғары білікті қазақ мамандарының үлес салмағы айтарлықтай аз болды. Оның нақты дәлелі ретінде, балалар, мен сіздерге статистикалық көрсеткіштерді ұсынғым келеді. Сол кезеңде жоғары білікті қазақ мамандарының үлес салмағы 3,1% құраса, өзге ұлт өкілдері 96,9% құрады. Ал маман қазақ жұмысшыларының үлесі 12,1% құраса, өзге ұлт өкілдері 87,9% қамтыды. Ал мамандықты жартылай игерген қазақтардың үлес салмағы 17,6% құраса, өзге ұлттың өкілдері 82,4% құрады. Ия, балалар, маман, соның ішінде сапалы маман, бұл экономикалық табыстың негізгі кепілі. Бұған біз бұл статистикалық көрсеткіштер арқылы белгілі бір деңгейде көз жеткіздік те. Алайда, балалар, біз бүгінгі сабақтың негізгі мақсаты ретінде индустрияландырудың келеңсіз жақтарында атап өткіміз келеді. Әрине, ауылдағы өндірістік күштер толықтай күйреді. Бұған дейінгі сабақта біз сіздермен дәстүрлі шаруашылық жүйе туралы айтсақ, дәл сол дәстүрлі шаруашылық жүйенің тоқырауы да осы саясатпен байланысты. Одан кейін өнеркәсіптің шикізаттық бағытта ғана сақталуы, яғни елдің дайын өнім өндіріп шығармауы. Және үшінші келеңсіз жақтардың бірі бұл кәсіби мамандардың өзге аймақтардан келуі. Балалар, мемлекет индустрияландыруды дамылсыз жүргізу үшін ауыл шаруашылығындағы салықтың мөлшерін арттырды. 1926 жылы 1925 жылмен салыстырғанда салықтың мөлшері шаруашылықтағы 87% артқан көрінеді. Бұл көрсеткіштен бір нәрсені аңғару қиын емес, яғни Қазақ өлкесіндегі дәстүрлі шаруашылық жүйе толықтай күйреді. Большевиктік партияның келесі негізгі бағыты партияның 1927 жылғы 15-ші съезінде қабылданған ұжымдастыру бағыты болды. Соның ішінде біз сіздермен 1928 жылғы ұжымдастыру барысында қабылданған мына бір декретке ерекше тоқталғымыз келеді. Ол декреттің анықтамасы мұндай еді. Ірі бай шаруашылықтардың мүлкін тәркілеу және оларды жер аудару туралы. Яғни сол кезеңдегі билік басындағыларға барлық жағынан қысымды күшейтуге, байлардың шаруашылықтарын тәркілеуге және олардың отбасы мүшелерін жер аударып жіберуге де рұқсат етілді. Балалар, байқасаңыздар, мыңдаған адамның тағдыры тәлкекке түсті.
Сол кезеңде әміршіл рухта тәрбиеленген, конституциялық нормалардың шеңберінде әрекет етуді білмейтін жалған белсенді кадрлардың шоғыры қалыптасты. Ұлт саясатындағы осы бір кезең қайраткерлер тарапынан үшбу хаттардың жазылуына да себепші болды. 1932 жылдың шілдесінде Ғабит Мүсірепов, Мансұр Ғатауллин, Емберген Алтынбеков, Мұташ Дәулетқалиев және Қадыр Қуанышев бастаған қазақ зиялы қауым өкілдері өлкелік партия ұйымын басқарып отырған Голощекиннің өзіне хат жолдады. Өйткені қазақ даласындағы аштықтың ауыр зардаптары туралы үндемей қалу мүмкін емес еді. Ендеше балалар, біз сіздермен сол бесеудің хатының мазмұнымен танысып көрейік. Мал басының есепсіз кемуі көптеген қазақ ауылдарын қамтып, халықтың жаппай қырылуына әкеп соқтыруда. Бұл жөнінде күні бүгінге дейін ашып айтпау қаншалықты дұрыс деп ойлайсыз? Әрине, Голощекин жолдасқа бағытталып, нағыз көзбояушылыққа жол берген жалған жоспар құрушылар өз міндетін жауапкершілікпен атқара алмау, өнеркәсіп саласындағы жетістіктер арқылы барлығы керемет деп есеп беріп, халықтың жағдайына назар аудармаған жергілікті билік өкілдері неге жазаға тартылмайды деп күйінішпен жазған еді. Балалар, енді кезекте бүгінгі сабағымыздағы қорытынды тапсырмаға жұмыс істеп көрейік. Ендеше тапсырманың шарты төмендегідей. Бұл жерде сіздерге уақыт сызығы берілген. Сіздер хронологиялық реттілік бойынша ұяшықтарға тиісті анықтаманы сәйкестендірулеріңіз керек. 1917 жылға қатысты, 1921, 1925, 1927 және 1931 жылдармен байланысты. Балалар, бұл тапсырманы сәтті орындадыңыздар деген ойдамын. Ендеше хронологиялық реттілікті сақтай отырып, уақыт сызығындағы ұяшықтарды толықтырып көрейік. 1917 жыл бұл Орынбордағы бірінші жалпы қазақ съезінің өтуі. 1921 жылдың наурыз айы жаңа экономикалық саясат жарияланды. 1925 жылы ел экономикасы индустрияландыруға бағытталды. 1927 жыл ұжымдастыру бағыты жарияланды. Ал 1931 жылы Түркістан-Сібір темір жолы тұрақты пайдалануға берілді. Балалар, бүгінгі сабағымызды қорыта келген кезде, ауыл шаруашылығының деңгейі төмендеді. Жыс кезеңімен салыстырғанда, дәл осы ұжымдастыру жылдарында халықтың тұрмыс жағдайы айтарлықтай нашарлады. Азық-түлік проблемасының ушығына байланысты, аштықтың да орын алғандығын атап өттік. Және ең бастысы балалар, бұл жердегі кедергі неде десеңіздер, халық шаруашылығын әкімшіл әдіспен басқару түпкілікті орнықты. Және ең негізгі қорытындыларымыздың бірі, шаруашылық жүргізудің экстенсивтік формаларынан интенсивті формаларына өтуге мүмкіндік берілмеді. Яғни, бұл ретте кеңес қоғамы сапаға емес, сандық көрсеткіштерге негіздеп жетістіктерге жеткісі келді. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Білім алаңында кездескенше. Сәлеметсіздер оқушылар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы активті және реактивті кедергілерден тұратын айнымалы тоқтың тізбектелген электр тізбегі үшін Ом заңы. Оқу мақсатына сәйкес, бүгінгі сабақта айнымалы тоқ тізбегінде реактивті жүктеме кезіндегі, яғни конденсатор жалғанған кездегі фаза ығысуын сипаттаймыз. Және резистордан, катушкадан және конденсатордан тұратын айнымалы тоқтың тізбектелген электр тізбегін есептейміз. Бүгінгі сабақта айнымалы тоқ тізбегіне катушканы жалғаймыз. Міне, айнымалы тоқ көзі, яғни айнымалы генератор, және оған индуктивтілігі L болатын катушка жалғадық. Біздің мақсат айнымалы тоқ тізбегіндегі тоқ күшінің өзгеру заңдылығын анықтау. Енді кез келген катушканы
айнымал тоқ тізбегіне қосқан кезде міндет түрде ол жерде кедергі пайда болады. Яғни катушкада өзінің кедергісі пайда болады. Сол кедергіні бізге анықтауымыз керек. Негізінде кезген катушкадан тоқ өткен кезде ол жерде өздік индукция құбылысы пайда болады. Өздік индукция құбылысының формуласын біз білеміз. Яғни өздік индукция құбылысының электр қозғауыш күші тең болады минус L көбейтілген I тоқ күші бөлінген уақыт, яғни T. Енді қараңыздар, мына жерде I-дің тоқ күшінің уақытқа тәуелділігі, яғни қатынасы тоқ күшінің уақыт бойынша бір рет туындысына тең. Жаңа біз айттық, айнымал тоқ генераторын жалғадық дедік. Айнымал тоқ генераторды идеал деп қарастырайық, яғни оның ішкі кедергісі 0-ге тең. Және катушканың актив кедергісін ескермейік. Яғни ол жерден тұрақты тоқ өткен кезде кедергі жоқ деп есептейік. Ал бізге айнымал тоқ өткенде қандай өзгеріс болатынын анықтауымыз керек. Ом заңына сәйкес жалпы айнымал тоқ көзіндегі электр қозғауыш күш қосылған өздік индукция кезіндегі электр қозғауыш күш тең болады тізбектегі тоқты көбейтеміз кедерге. Жаңа айтып кеттік, катушкамыз бізде идеал, сондықтан оның актив кедергісі жоқ, 0-ге тең. Нәтижесінде 2 электр қозғауыш қосқан кезде ол бізге 0-ге тең болады. Және ескеруіміз керек, біз тоқ көзін идеал деп алғандықтан тоқ көзінде пайда болатын, генераторда пайда болатын электр қозғауыш күші бізде кернеуге тең болады. Яғни мына жердегі кернеуге тең болады. Енді түрлендіру енгізіп орнына қоятын болсақ, сонда мына жердегі электр қозғауыш күшіміз минус, яғни теңдік екінші жағын өткен кезде минус өздік индукцияның электр қозғауыш күшіне тең болады. Ал өздік индукцияның электр қозғауышының алдында минус бар екенін ескеретін болсақ, 2 минус бізде плюс береді. Нәтижесінде кернеуіміз тең болады индуктивтілік көбейтілген тоқ күшінің уақыт бойынша бір рет туындысы. Енді қараңыздар, мына жерде тоқ күшімізден біз негізі уақыт бойынша туындауымыз керек. Мысал үшін алайық, біздегі тоқ күшіміз уақытқа тәуелді косинус саңымен өзгеріп жатыр деп алайық. Және осыдан біз туындауымыз керек. Егер туындалатын болсақ, бізде формуламыз міне мынау түрге енеді. Яғни L көбейтілген міне тоқ күшінің уақытқа тәуелділігі I максимум мәні көбейтілген косинус омегатыдан біз туындалуымыз керек. Косинус білеміз, өткен сабақтан ол күрделі функция, сондықтан косинустан бір рет туындалады және оның аргументінен тағы да бір рет туындаламыз. Нәтижесінде косинустың туындысы минус міне синусты береді және омега-тыдан туындалған кезде омегамыз алдына шығып келеді. Және біздегі тоқ кернеудің өзгеру заңдылығы сонда минус омега көбейтілген L көбейтілген тоқ күшінің максимум мәні және синус омега тыға тең болады. Енді синустың алдындағыны біз әдетте кернеудің максимум мәні деп аламыз. Және кернеудің максимум мәні сонда омега L көбейтілген I тоқ күшінің максимум мәніне тең болады. Нәтижесінде бізде кернеудің өзгеру заңдылығы міне былай өзгеріп тұр. Сонда кернеудің уақытқа тәуелділігі тең болады минус U максимум мәні көбейтілген синус омегаты. Енді қараңыздар, бізде тоқ күшіміз косинус саңы бойынша өзгеріп тұр. Ал кернеуіміз синус саңы бойынша өзгеріп тұр. Енді екеуін де бір заңдылыққа бағынатындай етіп өзгертейік. Нәтижесінде бізде синустан косинус туындайды. Және қортқы формуламыз, кернеудің қортқы формуласы U макс көбейтілген косинус омега т қосылған пи бөлінген 2 болады. Енді қараңыздар, мына жерден шығатын қорытынды сонда егер тізбекке катушка жалғанатын болса, онда кернеудің тербеліс фазасы тоқ күшіне қарағанда пи бөлінген 2-ге озады. Немесе былай да айтуға болады, катушкада тоқ күшінің тербелістері кернеу тербелістерінен фаза бойынша пи бөлінген 2-ге артта қалады деп. Енді осы фазаның немесе тербелістің графигін салып көрейік. Жаңа айттық, бізде тоқ күшіміз косинус саңы бойынша өзгереді. Косинусымыз білеміз, уақыттың 0 мезетінде міне көріп тұрмыз, максимум мәні яғни 1-ге тең болады. Яғни бізде тоқ күшінің максимум мәніне тең болып тұр. Ал енді кернеудің графигіне келетін болсақ, жаңа біз айттық, кернеу бізде фаза бойынша пи бөлінген 2 радианға алға жылжиды, яғни озады дедік. Нәтижесінде мысалы үшін мына жерде міне бір периодта бізде
Tok kışımız maksimum engeyi bulatın bolsa, al kerneu oğan pi bölümgen 2 radianğa alğa jılжуу керек. Енді біз білеміз, бір период ол бізде 2 пи радиан. Ал пи бөлінген 2 дегеніміз сонда т бөлінген 4 деген мәнге сәйкес келеді. Яғни периодтың 4-тен 1 бөлігіне сәйкес келеді. Нәтижесінде бізде кернеуіміз міне т бөлінген 4-ке немесе пи бөлінген 2 радианға алға жылжып тұр деген сөз. Енді осы нәрселерді векторлық диаграмма әдісі арқылы түсіндіріп көрейік. Жаңа айтып кеткеніміздей міне мынау x өсінде әдетте біз бастапқы фаза бойынша аламыз. Бізде бастапқы фазаны егер де ток күші деп алатын болсақ, міне бізде кернеуіміз пи бөлінген 2 радианға алға жылжып жатыр. Демек, олардың арасындағы бұрыш міне 90 градус болады, перпендикуляр болады. Және нәтижесінде пи бөлінген 2 радиан қосылған соң, немесе 90 градус қосылған соң, бізде кернеудің өзгеру заңдылығы y осі бойынша жоғары қарай кетеді. Енді мына жердегі кернеудің максимум мәніне назар аударайық. Жаңа айттық, кернеудің максимум мәні омега көбейтілген L және көбейтілген I max дедік. Енді мына жердегі кернеудің көріп тұрмыз, кернеу бізде ток күшіне тура пропорционал болып тұр. Ол нені еске түсіреді? Әрине, ол Ом заңын еске түсіреді. Ом заңы бойынша білеміз, біз кернеу, яғни U тең I көбейтілген R. Және сонда R кедергінің орнына біз омега L-ді қоя аламыз. Бірақ бұл кедергіні индуктивтілік кедергі деп аламыз. Және индуктивтілік кедергінің формуласы бізде көріп отқанымыздай омега L-ға тең болады. Және бұл жерде ескеруіміз керек, егер айнымалы ток көзі болатын болса, ол жерде егер де тербеліс жиілігі артатын болса, онда кедергі де артады. Яғни тербеліс жиілігі максимум мәніне ұмтылатын болса, яғни шексіздікке ұмтылатын болса, онда кедергіміз де шексіздік мәніне ие болады. Демек, ол жерден ток жүрмейді деген сөз. Ал білеміз, тұрақты ток бізде оның тербеліс жиілігі 0-ге тең. Сондықтан да міне мына жерге тербеліс жиілігіміз 0-ге ұмтылатын болса, онда оның кедергісі де 0-ге ұмтылады емес. Сондықтан да әдетте катушканың кедергісін 0-ге тең деп алады. Және осы нәрсені ескеретін болсақ, бізде Ом заңымыз былай өзгереді. Яғни ток күшінің максимум мәні тең болады кернеудің максимум мәні бөлінген XL, немесе мына жерге омега L-ді да қоюға болады. Бұл жердегі XL дегеніміз индуктивтілік кедергі өлшем бірлігі Ом, ал омега дегеніміз циклдық жиілік, яғни радиан бөлінген секунд. Енді айнымал ток тізбегіне бағана айтқан катушканы, конденсаторды және резисторды бірге жалғап көрейік. Яғни оларды бір-біріне тізбектей жалғайық. Осы кезде қандай құбылыс болады, біз осыны сипаттауымыз қажет. Енді үшеуін бір-біріне тізбектей жалғадық, яғни R, S, L-ді бір-біріне тізбектей жалғадық, және оны айнымалы ток көзіне қостық. Осы кездегі процесті сипаттауымыз керек. Енді көріп тұрғанымыздай, бәрі бір-біріне тізбектей жалғанған, демек ол жердегі әрқайсына түсетін кернеу, міне, резисторға түсетін кернеуді U максимум мәні көбейтілген R деп алайық мысалы үшін, сиымдылық кедергіні U M S деп алайық және индуктивтілік кедергідегі кернеуді U M және L деп алайық. Енді қараңыздар, енді осы жерде біз векторлық диаграмма әдісін еске түсірейік. Алдында айтып кеттік, ең бірінші резистордағы егер де одан айнымалы ток өтетін болса, ол жерде ток күші мен кернеу бірдей фазада тербеледі дедік. Яғни олардың арасындағы фаза ығысуы 0-ге тең. Міне мына жерден көруге болады, міне ток күші мен жаңағы резистордағы кернеу бірдей фазада тұр, арасында бұрыш 0-ге тең болып тұр. Ал сиымдылық кедергі кезінде кернеудің ток күшінен 90 градусқа артта қалатынын анықтадық. Нәтижесінде бізде міне кернеу, сиымдылық кедергідегі кернеуіміз міне төмен қарай бағытталып тұр деген сөз. Ал катушкадағы кернеу фаза бойынша ток күшінен пи бөлінген 2 радианға алға жүріп отырады дедік. Демек, біздегі катушкаға түсетін кернеуіміз бізде жоғары қарай бағытталады. Бұл жерде градусымыз 90 градус. Енді жалпы жағдайда бұлардың векторларының қосындысы негізінде жалпы кернеуге тең болады. Ал енді скаляр қосындысын, яғни
скаляр мәнін анықтайық. Енді бұл жерде мынау сиымдылық кедергіде, яғни конденсаторға түсетін кернеу мен катушкаға түсетін кернеудің бір-біріне қарама-қарсы екенін анықтап тұрмыз, е? Сондықтан да бұл жердегі жалпы екеуінің кернеуі бір-бірінен айырымына тең болады. Яғни индуктивтілікке түсетін кернеуден азайтамыз конденсаторға түсетін кернеуді. Және екеуінің кернеуі мынау резисторға түсетін кернеуден бір-біріне перпендикуляр болып тұр, яғни 90 градус жасап тұр. Ал бұл жағдайда біз білеміз, 90 градус болған кезде Пифагор теоремасын пайдаламыз. Нәтижесінде бізде жалпы кернеуіміздің формуласы мынандай түрге енеді. Яғни міне жалпы резисторға түсетін кернеудің квадратын қосамыз, катушкаға түсетін кернеуден азайтамыз конденсаторға түсетін кернеуді және оларды квадраттаймыз және оның жалпы жағдайда біз түбір астыға алады екенбіз. Енді осы жаңа кернеуді, жалпы кернеуді анықтадық, енді осы жалпы кернеуді шамалы өзгертіп көрейік. Енді жаңа біз айттық, барлығы бір-біріне тізбектей жалғанған дедік. Тізбектей жалғанған кезде біз білеміз, ол жерде тоқ күшінің өзгермейтінін. Яғни тоқ күшін өзгермейтінін білеміз, және ол максимум мәніне тең болады, және осы жерден әр кернеудің мәнін анықтасақ болады. Мысалы, резистордағы кернеу тоқ күшін көбейтеміз кедергіге, катушкадағы кернеу тоқ күшін көбейтеміз индуктивтілік кедергіге, ал конденсатордағы кернеуіміз тоқ күшін көбейтеміз сиымдылық кедергіге. Енді осы мәндерді орнына қояйық. Яғни мына жерде барлығында И, мысалы үшін, резисторға түсетін кернеу, И максимум мәні көбейтілген R-дің квадраты болады. Және айттық, барлығында тоқ күші бірдей дедік, сондықтан да тоқ күшін түбірдің астынан, яғни жақшан сыртына шығарып жүруге болады. Соның нәтижесінен бізде кернеуіміздің максимум мәні міне былай өзгереді. Яғни кернеудің максимум мәні тең болады, тоқ күшінің максимум мәні көбейтілген және түбірдің астында R квадрат қосылған жақшаның ішіне XL минус X-сының квадратына тең болады. Енді қараңыздар, және біз білеміз, бұл жерде сәл енді түрлендіру енгізуімізге болады. Енді қараңыздар, сонда осы жерден тоқ күшінің максимум мәнін табатын болсақ, сонда кернеудің максимум мәні бөлінген жақшаның түбірдің астына R квадрат қосылған XL минус X-сының квадратына тең болады. Бұл заңдылықты айнымалы тоқтың толық тізбегі үшін Ом заңы деп атаймыз. Енді жаңағы жалпы кедергіні өзгертіп көрейік, яғни оны Z деген әріппен белгілейік. Осы кезде біздегі жаңағы Ом заңымыз мынау түрге енеді. Яғни тоқ күшінің максимум мәні тең болады кернеудің максимум мәні бөлінген Z. Ал бұл жердегі Z дегеніміз бізде толық кедергі болып табылады. Ал Z-ті табу үшін, яғни жалпы кедергіні табу үшін бізде мына жерде XL-дің орнына және X-сының орнына қоюымызға болады. Нәтижесінде R квадрат түбір астында, яғни R квадрат қосылған омега L минус 1 бөлінген омега C-ны квадраттаймыз. Ал енді оқушылар, бүгінгі сабағымызды қорытындылайық. Яғни бүгінгі сабақта біз айнымалы тоқ тізбегінде реактивті жүктеме кезіндегі, яғни конденсатор жалғаған кездегі фазалары қысуын анықтадық. Және бұл жерде тоқ күшінің конденсатор жалғаған кезде кернеуден пи бөлінген 2 градусқа артта қалатынын анықтадық. Және жалпы жағдайдағы катушка, конденсатор және резистор қолдағы пайдаланылған тізбектегі жалпы Ом заңын анықтадық. Осымен оқушылар, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет, сау болыңыздар. Армысыздар, құрметті оқушылар, бүгін сабақта табиғи географиялық факторларға қарай мемлекеттердің шаруашылық мамандандырылу тақырыбын өтеміз. Бүгінгі сабақта мемлекеттер мен аймақтардың шаруашылық мамандануының қалыптасуындағы табиғи географиялық факторлардың рөлін негіздейміз. Сіздің ойыңызша, бүгінде мемлекеттің дамуына қандай факторлар әсер етеді?
Құрметті оқушылар, ойларымызды нақтылап алсақ, дұрыс жауаптарына назар аударайық. Мемлекеттің шаруашылық жүйесіне әсер ететін факторларға табиғи географиялық орта, табиғи климаттық жағдай, халықтың орналасу тығыздығы, ресурстық база және кеңістіктік фактор жатады. Өзіміз қарастырып отырған табиғи географиялық орта дегеніміз адамзат өмір сүретін ортасын айтады. Яғни бұл жерде жер қыртысы бөліктерін айтады. Ол таулы ма, не болмаса жазық дала ма, шөл ме, шөлейтті жер ме, немесе сулы орман, орманды дала ма. Міне осы мәселелерді біз табиғи географиялық ортаға жатқызамыз. Келесі мәселе бұл табиғи климаттық жағдай. Яғни адамдардың өмір сүретін ортасында қандай температуралық көрсеткіштері бар. Мысалы үшін ол суық па, жылы ма деген сияқты. Келесі халықтың орналасу тығыздығы, яғни белгілі бір ауданда қанша адам тұратындығы осы мәселені қарастырады. Келесі ресурстық база. Ресурстық базаға бірінші кезекте олар материалдық және материалдық емес болып бөлінеді. Материалдық базалардың қатарында бұл мысалы үшін шикізат көздеріне жататын әртүрлі темір, мыс, осыларды атап көрсететін болсақ, ал екіншісі ол материалдық ресурстарға адамзат қолымен жасалған әртүрлі өнім түрлері жатады. Ал материалдық емеске бұнда ғылыми жетістіктер, атақ, абырой, осы мәселелер жатқызылады. Ал кеңістіктік факторға бұл белгілі бір аудандағы еңбек күшінің және экономиканың шоғырлану мәселелері, сонымен қоса кеңістіктегі әртүрлі объектілердің арасындағы арақашықтық, осы мәселелер қарастырылады. Өзіміз қарастырып отырған кезеңдегідей, әрине адамзат дамуының ең алғашқы сатысында табиғи географиялық орта адамзат дамуында шешуші рөл атқарды. Адамзаттың өндірістік қатынастарын және экономикалық қатынастарын дамуында қолайлы орта көп әсер етті. Ал адам белгілі бір жаңалықтарды ашқаннан кейін, белгілі бір салаларды меңгергеннен кейін шешуші кезеңде оның ақыл ой еңбегі және сонымен қоса өндірістік қатынастар алдыңғы қатарға шықты. Осылайша адамзат бұрынғы кездегі қолайсыз ортаны да меңгеруге көшті. Уақыт өте келе адамзат баласының экономикалық дамуында ресурстар қолайлығы, табиғи ортаның қолайлығы екінші кезекке түсіп, қалатын жағдайлары көп кездесуде. Мәселен, қазіргі кездегі Жапонияның дамуын айтып көрсетуімізге болады. Мемлекеттің шаруашылықтың мамандануына әсері туралы зерттеулер әрине оның табиғи ортаның алғашқы кезеңдерін қарастырумен басталды деп айтуымызға болады. Мысалы үшін Мечников өзінің зерттеулерінде алғашқы өркениеттер ірі өзен жағалауларында қалыптасты деп тұжырым жасайды. Оның негізгі себебі ол егін шаруашылығына қолайлығымен, не болмаса мал шаруашылығына қолайлығымен айтып түсіндіреді. Осылайша ол географиялық зерттеулерге назар аударды. Және адамзат өркениетінің қалыптасуында Нел, Тигр, Ефрат, Хуанхэ, Янцзы, Үнді және Ганг өзендерінің тағылықтан өркениетке көшудегі маңызын ерекше атап көрсетті. Географиялық зерттеулер туралы алғашқы ірі-ірі сүбелі ойларды, идеялардың негізін қалаған ол әрине Ибн Халдун еді. Оның ойынша белгілі бір халық өзінің өмір сүріп отырған ортасына сәйкес белгілі бір қасиеттерді иеленеді. Оның өмір сүріп отырған ортасына сәйкес белгілі бір шаруашылықтарды қалыптастырады. Мысалы үшін біз қазіргі кезде тарихтан оқитындай көшпелі шаруашылық неден қалыптасты деген кезде оның жердің жаңағы сор далалы болып келіп егін шаруашылығына қолайсыздан қалыптасты дейтін теориялар бар. Міне осы теориялар біздегі Ибн Халдун сияқты орта ғасырлық ғалымдардың тұжырымдарынан, көзқарастарынан қалыптасты деуімізге болады. Сонымен қоса Ибн Халдун жалпы орта ғасырлардағы экономикалық теорияның негізін қалаушылардың бірі болды. Бұл Ибн Халдунның ойлары Адам Смит нарықтық экономика туралы айтпастан бұрын бірнеше ғасыр бұрын бірқатар идеяларды айтты. Оның ішінде әсіресе жекеменшік қатынастарға
үкметтин араласпау, мемлекеттин араласпау маселесин эң алгачкылардын бири болуп көтөргөн эт. Мине Ибн Халдундун эмгеги Европада да агартуучулук кезинде де кең тараган көрүнөдү жана ал бир катар ойшулдардын, ғалымдардын пикирлерине асир эткен көрүнөт. Биз алардын катарында мисалы үчүн Карл Риттерди атап көрсөтүүбүзгө болот. Ал мемлекеттин физикалык, географиялык курулуму халыктын тарыхый прогрессин аныктаушы фактор деп көрсөткөн болот. Шындыгында да алып карайтын болсак, мисалы үчүн пайдалы казбалары бар, мисалы үчүн мунайы бар, жанагы орманды жери бар, суулу жерлер, мисалы үчүн мал шаруашылыгына колайлуу болсо, мунай әр түрлі өндірістік қатынастарды дамытуға қаржы жұмсауға мүмкіндік береді. Осы ойлардың өзі, осы идеялардың негізін қаласа керек. Алайда бұл географиялық, табиғи географиялық ортаның шешуші рөлі атқармайды деген керісінше көз қарасы ұстанған, оның ықпалын толықтай жоққа шығармаса да, бірақ ол шешуші рөлі атқармайды деген көз қарасты Антуан Барнаф ұсынды. Ол географиялық ортаның экономикалық және саяси жүйеге ықпалы әлсіз деп есептейді. Жалпы табиғи географиялық ортаның әсерін 20-шы ғасырдың басында қазақтың зиялылары да айналса бастады. Әсіресе олардың арасында алаш зиялыларын атап көрсетуімізге болады. Олар капиталистік қарым-қатынастардың ене бастауымен Қазақтың ұлттық шаруашылығын модернизациялау мәселесін терең зерттеді және қарастырды, және оны қалайша жүзеге асыру мәселелерін ойластырды. Міне осы кезекте шаруашылыққа әсер ететін әр түрлі факторларды зерттеді. Солардың ішінде табиғи географиялық факторларды да атап көрсетуімізге болады. Алаш зиялыларының зерттеулерінің арасында, мәселен, Қошмұхаммед Кемеңгерұлының 1924 жылы шыққан Қазақ тарихынан атты еңбегінде осы мәселе қарастырылған. Онда отырықшы болған соң шаруа түрі өзгеріп, ауданы таралады. Мұндай шаруаны алып бару үшін білімді көсемдер керек. Оқытушы, агроном, һәм мал дәрігерлері сияқты. Бұлар табылса, һәм жер су егіндікке қолайлы болса, отырықшы болған артық. Көсемдер болмағанда әшейінде кең қонышты салақ жалқау қазақтарға бірігіп қала болып отыр деу өлімге итергенмен бірдей. Қошмұхаммед Кемеңгерұлының бұл ойына үнілетін болсақ, көшпелі мал шаруашылығымен айналысатын қазақтарды отырықшы шаруашылыққа көшірмес бұрын, отырықшы шаруашылықпен айналысатын кезде оның алғашқы қажеттіліктерін, яғни тым болмағанда азық-түлікпен өзін-өзі қамтамасыз ете алатындай деңгейге жеткізу үшін оны мамандандыру қажеттігін айтып отыр. Міне оқып қарайықшы, оқытушы, агроном, мал дәрігерлері дейді. Яғни осы шаруашылықты дұрыс жүргізе алатындай етіп оны мамандандыру қажеттігін көрсетіп отыр. Ал егер де осы процесс жүзеге аспайтын болса, онда біз қазақ халқын түгелдей жойып алу мүмкіндігін айтып көрсетіп отыр. Шындығында да егер 20-шы ғасырда жалпы кеңес одағында билігін орнатқан большевиктердің коммунистік партиясы алаш зиялыларының ойына көз құлақ асқан болатын болса, онда 1929-1933 жылдары жүзеге асырылған аштық орын алмаушы еді. XX ғасырдың басынан бастап, жалпы табиғи географиялық ортаның мемлекетті мамандануына әсері туралы зерттеулер кейін ауқым ала түсті. Бұрынғы кездерге зерттеулерді қарасақ, көбінесе олар мемлекеттің ішкі саяси жағдайына назар аударды. Ал ендігі кезекте мемлекеттің табиғи географиялық факторлары басқа мемлекеттермен қарым-қатынасына қалай әсер етеді? Міне осы мәселе кеңінен зерттеле бастады. Николас Спикман өзінің еңбектерінде белгілі мемлекетте белгілі бір табиғи географиялық факторлардың көрсеткіштері толыққанды жүзеге асырылатын болса, онда ол ірі және қуатты мемлекетке айналатынын көрсеткен болады.
Сонымен қоса, ол Америка Құрама Штаттарында осы факторлардың барлығын дамытуды ұсынды. Соның арқасында Америка Құрама Штаттары бүкіл дүние жүзінде өзінің ықпалын орната алатындығы жөнінде пікірін ұсынған болады. Бұл қандай жаңағы талаптар дейтін болса, ең біріншісі бұл жер қыртысы, шекараларындағы сипаты, оның қаржылық қуаттылығы, халық тығыздығы, сонымен қоса мемлекеттің бір тектілігі және ұлт рухы деген мәселелерді атап көрсетті. Шындығында да кез келген мемлекетті оның алдында атап көрсеткендегі дей, мысалы үшін Жапонияның өзін алып қарайтын болсақ, оның экономикалық қуаттылық дамуында әрбір азаматтың өзінің бойындағы құндылықтары мен оның кәсіби деңгейі шешуші рөл атқарып отырған айқын көреміз. Осы кезекте 2020 жылы 1 қыркүйек айында Қазақстан Республикасының мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың Қазақстан халқына жолдауында Қазақстан Республикасының әрбір азаматының бойындағы қажетті ұстанымдарды атап көрсеткен болады. Бұл, яғни ең біріншісі терең білімді болу, ерінбей еңбек ету, сонымен қоса кәсіптілік, және төртіншіде темірдей тәртіп пен жауапкершілік, және әділдік, сонымен қоса адалдық. Егер де біз осы қабілетті меңгерсек, онда біз бәсекеге қабілетті мемлекет құрып, зияткер ұлт қалыптастыра алатындығымызды айтып көрсеткен болатын. Құрметті оқушылар, сонымен бүгінгі алған білімімізді бір қорытындылау үшін берілген тұжырымдардың дұрыс немесе бұрыстығын анықтайық. Тұжырымдарды қарастырып болсақ, онда дұрыс жауаптарына назар аударайық. Құрметті оқушылар, бүгін біз сіздермен табиғи географиялық факторларға қарай мемлекеттердің шаруашылық мамандандырылуын түсіндіңіздер. Сабағымызды қорытындылай келетін болсақ, яғни табиғи географиялық факторлардың ықпалы адамзат қоғамының ең алғашқы даму сатысында шешуші рөл атқарса, ал кейін келе адамзат қоғамы дамуы барысында адамның өмір сүруіне қолайсыз орталарды да игерумен ерекшеленді. Соның барысында өндірістік қарым-қатынастар дамып, ендігі кезекте адамның ақыл-ой қабілеті, яғни оның әрбір мемлекеттің өзінің мүмкіндіктеріне сай шешуші рөл атқаратын болды. Оның ішінде әсіресе мысалы үшін Канада мемлекетін алып қарауымызға болады. Онда өндіруші өнеркәсіппен қоса өндеуші өнеркәсіптер де дамуымен ерекшеленеді. Сондықтан бүгінгі күнде Қазақстан Республикасының президенті Қасым Жомарт Тоқаевтың айтып кеткендей, біздің бойымызда әрбір азамат өзінің ұлттық рухын қалыптастырып, жоғарыдағы айтып өткен білімділік, еңбекқорлық, сонымен қоса әрбір саланы терең меңгерген кәсібилік, сол кәсібилікті атқаратын кездегі адалдық қасиеттерімізді дамытатын болсақ, Қазақстан Республикасы бүгінгі күннен де өркендеген мемлекетке айналып, елбасы белгілеген 30 дамыған қатарлы мемлекеттердің құрамына кіруге мүмкіндік туатыны сөзсіз. Құрметті оқушылар, сонымен бүгінгі біздің сабағымыз аяқталды. Келесі кездескенше.